алып кетіп қады. Ерінің қызы секенді, бос екенді қызыне. Жетіп келді қасына, Базарбайдың көлеген. Артынан келіп қаршыға, жібек емес деген соң одан әрі жөнелді. Әйді! Қағай қасты бір көшке, көш алдына қараса, бір қыз кетіп барады. Шолпаннан туған жылдызы, тигені алтын қондызы, пештен жаңа шыққандай, қол жалғанда қорғызы. Айды! Осы екен деп қыз жүрек, атының басыны бұрады, әңгіме дүкен құрады. Осы ма деп қыз жүрек, қаршығадан сұрады, қаршыға жетіп келеді, әзіл айтып күледі. Жібек емес деген соң одан әрі жөнелді. Қаршыға мен әлесіп, төлеген көңілі түзелді, асығып жүрдау тезенді, бір көруге жібекті, төлеген мұрза кезенді. Қаршыға мен әлесіп, жағалай салды өзенді. Сол уақыттар болғанда, тағай қасты бір көшке, көш алдына қараса, бір қыз кетіп барады, от үстіне жетектеп, сарымайы үлектен. Сары жез бұйдасын алған жетектеп. Осы екен деп қыз жүрек жетіп келді қасына. Базарбайдың төлеген артынан келіп қаршыға. Жібек емес деген соң одан әрі жөнелді. Олай кете береді енді бүкіл өзерлерінің бақытын алсау мүмкін да. Қандай керемет, қандай керемет дүние, қандай керемет махаббат дастаны. Бізде өздеріңіз таныстыруды қажет етпейтін, өздеріңіз жақсы көретін әншілеріңіз, жыршыларыңыз Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Айгүл Ешбаева ханым бізде қонақта. Қош келдіңіз. Қайырлы таң. Жүрген жері мереке, жүрген жері береке, барған ортасына керемет мерекелік көңіл күй сыйлайтын Айгүл біздің студиямызға қош келдің. Рахмет. Көңіл күй қалай? Көңілгі тамаша. Әнмен бастағанның өзінде, жырмен бастағанның өзінде тамаша. Гүлнұрдай сұлу қыздар қарсы алғаннан кейін мен де сол қыз жібектен, қыз жібектің сіңілдері ғой бастап жібермеген. Рахмет. Сізде таңғы 5-те тұратыныңызды білеміз. Енді балаларды сабаққа дайындайсыз, жарыңызды жұмысқа жібересіз. Бізбен бірдей ақ тұрасыз. Ұйқыңыз қанды ма деп сұрау біз үшін, иә. Артық. Артықтық ететін сияқты. Таң неден басталады өзіңде, Айгүл? Сол таң жаңа өзіңіз айтып отырсыз, бәрін біліп отырсыз. Балаларың бәрін шығарып саласың, содан кейін не істейсің? Иә, одан кейін сол. Ой, менікі бітпейтін шаруа білмеймін. Сонымен жаңағы түскі ас дейсің, сол айтып. Кешке таман өзің шаршап отырасың, концертке шақырады, сосын ол жерде отырып өмір деген тамаша деп ән салу керек. Жалпы шығармашылыққа уақытты қалай табасыз? Отбасынан бөлек уақыт бола ма? Сізде мына уақытты мен шығармашылыққа арнауым керек. Мен шығармашылықта отырыстарға барамын ғой. Сол кездерде отырыстарда өзімнің достарым бар, солардың арасында айтуым маған шын айтсам бұл кәдімгідей репетиция дейді ғой, былай қарасаң мен сол жерде дайындала алатын сияқты. Ескінің ізімен, иә, олар да үйінде дайындалмаған ғой, кезінде сал-серілер жорықта жүріп ән салған, иә. Сонымен отырыстарға, жаңа қонаққа, концертке баратын кездің алдында ғана сол әйтеуір дайындалып аламын. Сонымен сахнадан жаңа ықыласымды алып, достарымның ықыласын алғаным мен сол енді өзім бір жағынан сол маған не сияқты, дайындалуыма көп көмек сияқты деп ойлаймын. Айгүл, енді өзіңді сонау бір ата бабадан келе жатқан үлкен дәстүр, жыршылық мектеп, соның бір мықты ізін жалғастырушылардың бірісің. Енді қазіргі жыр мектебі қалай өзіңе көңілің тола ма? Енді мен өзім сол осы жырлардың барлығын өзімнің кумирім деп жазам бүкіл жерде. Болат Бегердәулеттің орындауында, ол кісі Қазалының тумасы, Ғарифолла Құрманғалиевтің ең алғы шәкірттерінің бірі. Одан кейін жаңағы Наурызбек Жыраудың шәкірті, ол әншілік пен жыршылықты қатар ұстап айтқан. Бірақ бұл жыршылықта мына декламация дейді, айтып жеткізу, ол тек бір сыдырға жаттап алдым жаңағы. Жеткізу стиліңіз ұқсас ол кісімен. Сол Болат Бегердәулетке мен қатты өте ең бірінші сол Сауық Жақанымен болған осындай бағдарламада қатты жақсы көріп қалдым сол кісінің айтуында. Сол кісінің ізімен сол кісінің термелерін үйрендім жаңағы. Сол арқылы
жаңа менің жыраулық мына жыршылықтың ең биік шыңғы профессиональный орындаушы ретінде ол кісіні мойындап сол кісіге жетсем деген талаппен әлі келе жатырмын. Бірақ ол кісінің орақ мамай жырлары жаңағыдай айтқаны мен ол кісідей орындаушы көрген жоқпын. Сондықтан мен мысалы жаңағы айтады ғой жүйрікте де жүйрік бар дейді ғой жаңағы қазанаты бір бөлек дейді. Сондықтан мен сондай бір марқұм болып кетті ол кісі. Бірақ ол кісіге ойлайтыным бірақ бір фестивальдарға осы 20 жылда бір жерге шықпапты да ол кісі себебі еркін кәдімгі мен ол кісінің даланың ақбөкені деп айтамын себебі ол кісі осы мына жыраулықты мына Орта Азия бес қала мынау Түркіменстан сондай сыр бойында кәдімгі жыраулық серлік құрған адам да сондықтан мен ойлаймын ол кісі мына негізгі шын өнердің адамы халықтың ықыласына бөленген кезде ол сіздің бойыңыздағы мына қасиет қарымның барлығы аша түседі және де жаңағы бір коробкаға кіріп кетпейсің ғой кәдімгі еркін далада көсіліп шапқандай халықтың ықыласы шын тыңдаушыларың барғы кезде сен кәдімгідей шаба жөнелесің сондықтан мен ойлаймын сіздердей тыңдарман болғаннан кейін шығар мен де гүлнұр отыр ғой деп әннің бір падишасындай сезінемін өздеріңді бір достарым ретінде сондықтан мен де бір көсіліп шауып отырмын ғой бір жаңалықпен келген сияқты мен бір сұрақ қойып өтсем жаңағы енді осы тыңдарман деп айтып қалдыңыз ғой бүгінгі тыңдарман аудиториясы қандай енді елде көп боласыз енді мен ойлаймын жаңағы тек үлкен кісілер ме әлде жастар да қызыға ма шын айтсам мен ана отырыстарда отырамын иә сол кезде ол жасы кәрісіне қарамайды меніңше ол әр адамның өзінің талантына өзінің орындау шеберлігіне байланысты сияқты себебі сен ол ортаны еріп алып кету үшін де сенің өзіңнің өнерге деген өнерің сенімі болу керек та өзіңе деген өнерге өзің сенімді болсаң ғана сен әр нәрседе әр істе де әр адам өзінің өнерге деген сенімі немесе жұмысындағы өзіне сенім болса ғана ол өзі сол ортаны бұзып жарып белгілі бір жетістікке жетеді деп ойлаймын да сондықтан мен ойлаймын қай жерге барсам да әйтеуір кішкентай болсын жасы үлкен болсын енді мен шынымды айтсам ана бір инстаграм парақшаларында жазып жатады сен менің папамның немесе мамамның әжемнің сен айгүл айт десе ол телевизор өшірмеңдер деп жаңағыдай жазып жатады мен қуанып қаламын бірақ ол кейбірлері енді марқұм болып кетті деп жатады енді мен ойлаймын сол мен 25 жыл осы өнерде жүрсем телевизордан анда санда бір көріні осылай шабылып бір орындап қалған кезде сол мен осы қазақ деген халықтың осындай әншісі жырсы болғаныма бақытты сезінемін өзімді жақында бір концертке дайындық жүріп жатыр екен кімнің концерті жақында осы мен өзім кішкентайымда мына алдыңғы буын ағалар бар апалар бар мен де өнерге кәдімгідей келген жоқпын ғой мен сол кісілердің өнеріне еліктеп өстім соның бірі мысалы біздің кішкентайымызда телевизорда мәдина марқұм ералиева майра ілиясова апамыз бағдат сәмединов апамыз қазір ұлжан апаларымыз сол халық ұлжан айнақұлова апамыз білесіздер ғой сол кісілер халық әнін айтып қазақша киімдерімен үкісімен жарқырап шыққанда мен осындай киімді қашан киіп қашан өлең айтсам деп армандайтынмын сондай бір сүйікті апаларымның бірі ұлжан айнақұлова биыл 60 жасқа келіп жатыр екен сондықтан мен сол апамның бір шын айтайын әр өнер иесінен өзіндік бір әсемдік аласың өзіндік бір өнердің өрнегін аласың бір қазақтың бір әннің кереметтігі жаңағы жыршылардан жыраулықтың бір әдемі иірімдеріне сүйсінесің сондай бір апамның бірі ұлжан айнақұлова мысалы мен өзім мына лондонда кетіп бара жатайын парижде кетіп бара жатайын жаңағы шетелдерде қай жерде жүрсем де жаңағы өзім қуанышты сәт терімде осылай аузымды айтып жүретін адам жұрттар ойлайды шығар мен жыршы болған соң ба қобыланда келеді саймен деп айтып мысалы мен өзім жаңағы ұлжан апамның ой сәулемді айтып жүреді екенмін да айлайлайлаайдадайдайдарайдай ой сәулем ай осы өлең мен аузымнан түспейді екен еріксіз аузыма ең сүйікті әндерімнің бірі ау деймін кішкентайымнан айтып беріңізші енді сонда ұлжан апамның бір сөзімен жазылған айтып бар еді соны айтып берейін иә тамаша кеттік аузымды ашсам ақ түсім бар жан түсім ай қандай жақсы ай келерім ай сүйген кісім ой сәулем ай сүйген кісім сүйгеніп өте шықса ау қатты жанған қазандай қайнайды ішім ой сәулем ай жүгіріп шықтым белеңге сен болмасаң келем бе әдейі іздеп мен келдім өзің бар деп ол жерде ай жүгіріп шықтым белеңге сен болмасаң келем бе әдейі іздеп мен келдім өзің бар деп бұл жерде қатар тақсаң жарасар күміс сүзбай ау
күн келді ай қасың ай білдіңіз бе ой сәулем ай құрбың келіп қасыңа тізе бүкті ай көрсетесіз нендей сый мына бізге ой сәулем ай тауда жүрер кекілік тастан тасқай секіріп жастық шақта күлде ойна қалма кейін өкініп ай сұлу қыздың қабағай білдіргеннің сабағай өмір осы гүл бүгін күлде ойна өмір өтіп барадай ай тауда жүрер кекілік тастан тасқай секіріп жастық шақта ойнады гүл қалма кейін өкініп ай сұлу қыздың қабағай білдіргеннің сабағай осы бүгін күлде ойна өмір өтіп барадай ай осы бүгін күлде ойна өмір өтіп барадай ай деп ұлжан апамның мына 60 жылдық мерейтойымен құттықтап қояйын осы әнді сол кісінің сөзімен сол кісінің орындауындаған еді бәрекелді сол ұлжан апа мынау мерейтойыңыз құтты болсын деп осы эфирден өзімнің арнайы тілегімді білдіремін және де мен ойлаймын осы эфирде менің анам қарап отыр ол кісі де 75-тен асты ол кісі мен мамама бір мамама да сәлем жолдап қояйыншы тікелей эфирден осы ақмама сәлем бердік деп айгүл ханым жүгіріп шықтың беленге өзің болмасаң келем бе деп гүлнұр ханымға гүлнұрға айтып жатырмын ғой гүлнұрға келіп отырған сияқтысыз сосын мен саған айттым ғой жастық шақта ойнады гүл қалма кейін өкініп деп саған айттым бәрімізге де айтып жатыр анаңды айтып жатырсың ұлжан апай да айтып жатырсың алдымыздағы өнердегі жүрген үлкен аға буынды да атап өтіп жатырсың енді алдағы демалыс күндері біздің ұстаздарымыздың үлкен мерекесі келе жатыр өзің де ұстазсың құттықтап қойсаң болады иә ұстаздарымыз енді ұстаздың берген әрбір сабағын дейді сен оның қарымы қайтарымы өте қиынға түседі екен негізі мұсылмандар шариғатта да айтады оны ұстаз деген өзі педагог деген нәрсе өзі былай бала жетекші деп бала жетектеуші деп негізі аударғанда айтылады екен сондықтан ұстаз менің өзім ұстаз тұтқан адамдардан қазір мысалы өзімнің ең алғашқы мысалы осы өнердегі ұстазым шалқардан өмірден өтті екеуі де марқұм болып кетті біреуі домбырашы ырысбай мырзатаев деген ағайым болды одан кейін марқұм әнші жыршы осы сәуелхан демеубаев деген кісі болды одан кейін мына консерваторияда мысалы мен осы домбырадан тартуыма көп себепші болған марқұм сәдуақас балмағанбетов марқұм әзидолла есқалиев сияқты ұстаздардан тәлім алдым тәрбие алдым және де осы мен ойлаймын маған кішкене осы себепші болған адам осы айгүл болуыма маған барлығы да ұстаздарым деп ойлаймын мысалы мен болатбек ердәулетке шәкірт болмасам да бірақ жұрттың бәрі жаңағы болатбек сенің шәкіртің деп сонда айгүлге қалай үйретесің деп айтады екен да ол кісі осы марқұм болып кеткеннің алдында мен телефоннан осы шығармашылық кешімде сөйлесіп тұратынмын ол кісімен сенесіздер ма мен телефон арқылы үйрендім ғой сондықтан білімді игеру қазіргі интернеттің мына телеарнаның дамыған заманында ол мүмкіншілік өте көп деп ойлаймын сондықтан мен бүкіл маған ұстаз болған мысалы консерватория сәуле жанпейісова берік жүсіпова бекболат ағайым қайрат байбосынов бастаған корифейлер мысалы қазақтың сондықтан бүкіл ұстаздарымды мектепте анау ең бірінші класстан сабақ берген ұстаздарым болсын барлығына өзімнің ақ тілегім мен ұстаздарымның алдында басымды иемін деп ойлаймын керемет рахмет қандай кереметтей сүбелі сұхбатқа куә болып отырмыз айгүл ханым көп рахмет сізге деніңізге саулық тілейміз шәкірттеріңіздің тек жақсылығын көріңіз бүгін ұстаздардың алдында өзіңіз басыңызды иіп алғыс айтып отырсыз жан апамызға құттықтауыңызды айтып отырсыз енді алдағы келе жатқан концерт ойдағыдай өтсін дейміз біздің студиямызға жарқырап жайнап осылай жиі жиі келіп тұрыңыз иә бүгінгі таңшолпан бағдарламасы жұма күнгі алда демалыс күндері бір керемет позитивті көңіл күймен аяқталғалы отыр айгүл келгеніңе рахмет жарқырап жайнап ортаңа мереке сыйлап жүре берші әумин рахмет сізге осы ұлттық киімімізде ұлттық нақышта керемет біздің қасиетті домбырамызды қолыңызға алып қашанда шығармашылығыңыз шыңдала берсін біз сізді жақсы көреміз халқымыз да сізді жақсы көреді сондықтан да осылай жайнап жарқырап жүре беріңіз рахмет сіздерге құрметті көрермен таңшолпанды да қорытындылайтын уақыт жеткен екен ендеше біз ертең демаламыз жексенбі күні қайта жолыққанша біз сіздерді жақсы көреміз жексенбі күні жолығайық иә қымбатты көрермендер аман саулықта жүздесейік сау болыңыздар әр шаңырақта ұлттық арна қосулы болсын баянды бақыт тілейміз сау болыңыздар